Балалар, қараңдаршы, жарқырап күн шығып тұр. Бізге шуағын шашып. Сабағымызды бастамас бұрын бір-бірімізбен сәлемдесіп алайық. Бізде жақсы баламыз, өсті ақыл санамыз, қонақтармен ең алғаш амандасып аламыз. Сәлеметсіңдер ме? Балалар, қазір қай мезгіл? Кәне бәріміз суретке қарап айтайықшы. Дұрыс айтасыңдар, қазір көктем мезгілі. Мен сендерге көктем мезгілі туралы айтып беремін, оның ерекшеліктерін. Сендер мұқият тыңдап алыңдар, жарай ма? Көктем мезгілінде күн жылынады. Қар еріп, жылғалардан су ағады. Туған жерге құстар ұшып келе бастайды. Ағаштар бүршік атып, жапырақ жаяды. Жеміс ағаштар гүлдейді. Қар ерігеннен кейін жер бетіне алғашқы гүл бәйшешек шығады. Егістікте трактормен жер жыртып, дән себеді. Балалар, мен сендерге жұмбақ жасырайын. Кәне бәріміз суретке қарап, жұмбақтың шешуін табайық. Дұрыс айтасыңдар, жұмбақтың шешуі ағаш. Балалар, мына суретке назар аударайықшы. Бұл суретте не көріп тұрмыз? Бұл суретте балалардың көктемгі еңбегін көріп тұрмыз. Балалар еңбектеніп жерге ағаш отырғызып жатыр. Бұл кезде жер дымқыл, жұмсақ болады. Сондықтан балалар жерге ағаш отырғызып оны әктейді. Бұл табиғатты жақсартудың бір жарқын амалы. Ал мына екінші суретке назар аударайықшы. Бұл суретте балалар құстарға ұя жасап, талдың басына іліп жатыр. Балалар, ойын ойнасақ қайтеді? Ойынның шарты жақсы және жаман деп аталады. Мен бір сөз айтамын, егер жаман болса, тыныш отырамыз, ал жақсы қасиет болса, қолымызбен шапалақ ұрамыз. Көшет отырғызу жақсы ма? Кәне шапалақтаймыз. Ағаш шындыру жақсы ма? Жоқ. Құстарға жем шашу жақсы ма? Кәне шапалақтаймыз. Құстың ұясын бұзу жақсы ма? Жоқ, әрине. Ағашқа су құю жақсы ма? Гүлдерді жылу. Тыныш отырамыз. Жарайсыңдар балалар. Сендермен тағы да бір ойын ойнағым кеп тұр. Бұл ойынның шарты артық суретті тауып маған айтасыңдар. Жарай ма? Міне балалар, ойынның суреттері сендерге берілді. Ал сендер енді ойлана тұрыңдар шамалы. Мен сосын сендерге дұрыс жауабын жіберем. Кәне балалар, сендер дұрыс жауабын көруге дайынсыңдар ма? Бірінші суреттегі артық сурет ол жапырақтың суреті. Ал екінші суретте шашаның суреті. Үшінші суретте шананың суреті. Төртінші суретте саңырауқұлақтың суреті. Жауаптарың дұрыс па екен сендердің? Балалар, шаршадық па? Ендеше барлығымыз бірге сергіту сәтін орындайық. Күндей болып күлеміз, гүлдей болып өсеміз, құстай болып ұшамыз, көбелектей қонамыз. Көктем мезгіліндегі айларды есімізге түсіріп барлығымыз бірге айтайықшы. Наурыз, сәуір, мамыр. Кәне тағы да қайталайықшы. Наурыз, сәуір, мамыр. Көктем. Бала балапан, қане қайсы алақан, саусақтарың айбат, былай ойнат. Бала балапан, қане қайсы алақан, саусақтарың айбат, былай ойнат. Бір қадам алға басамыз, алақанмен соқ. Бір қадам артқа басамыз, аяқ